Северодонецк көшелерінде қиян кескі шайқас жүріп жатыр. Мұны Луганск облысының басшысы Сергей Гайдай мәлімдеді. Мұндағы маңызды инфрақұрылымның 100% қираған. Дәрігерлер де қаладан кетіп жатыр. Гайдайдың сөзінше, көшеде ресейлік сарбаздардың мәйіті шашылып жатқандықтан инфекция тарау қаупі бар. Ал Северодонецкіге іргелес Лисичанск қаласы Украина күштерінің бақылауында. Ресей әскері Лисичанск Бахмут жолына үздіксіз оқ жаудырып жатыр. Ресми Киев осы маңдағы Лиман темір жол турабын ресейліктер басып алғанын қайта жоққа шығарды.